әркімнің туған жері өзіне жаннат. Өткен заманның заманында торғай мен бұлбұл дос болыпты. Күндердің күнінде бұл екеуі біріне бірі туған мекендерін көрсету үшін қонақ шақырысатын болыпты. Алдыңғы кезекті бұлбұл алып, торғайды әнімен қарық қып, орман тоғайдың ішімен бір жеміс бағына келіпті. Бұл кезде бұлбұлдың жағымды әні онан ары сорғалай түсіпті. Кеудесін қуаныш кернеген бұлбұл қанша сайрағанымен торғай қабағын бір ашпапты. Содан торғай екең өзінің туған мекенін көрсету үшін алдыға түсіп, пырылдап ұша жөнеліпті. Бұлбұл артынан қуа еріп отырыпты. Бұлар ұша талай шөл даладан өтіп, ес кетіп жан шыққанда ішерге суы, теруге түйір дәні жоқ, құмдағы жалғыз бүргеннің түбіндегі ұясына алып барыпты. Содан торғай екең, міне жердің жаннаты кең дүние, көсіліп ұшқанға да, деп ұясының маңайынан құрт құмырсқаларды теріп жеп, қуанышы қойнына сыймай жырғап қалыпты. Мұны көрген бұлбұл, әркімнің туған жері өзіне жаннат екен ау, деп ойлапты.